Цифрлық технологиялардың дамуымен қатар түрлі ақпарат таралуда. Олардың арасында көпшілікті адастыратын жалған мәліметтер де бар. Көбінесе мұндай ақпарат діни бағытта көп. Оның арбауына жиі жастар түсуде дейді дін мәселелерін зерттеу орталығының мамандары. Қазіргі қоғамда әртүрлі дәстүрлі емес және деструктивті діни ағымдар бар. Мамандардың зерттеуінше олардың ықпалына жиі түсетін де жастар. Деструктивті және дәстүрлі емес ағымдардың өкілдері барынша жақсы психолог және шешен дейді теологтар. Сондықтан олар адамдардың сеніміне өте оңай кіре алады. Орталық мамандарының айтуынша адамдар кері ықпалдың әсерін өз бастарына қауіп туған сәтте ғана ойлана бастайды. Әрине білесіздер, жастар қоғамның қозғаушы күші. Кез келген болашағын ойлаған мемлекет жастардың білімді ойларының саналарының жоғары болған қалайды. Енді қазіргі уақытта көптеген діни мекемелерге кірсеңіз, көпшілік жастар, әрине біз қуанамыз жастардың дінге баруына, бірақ дегенмен де сол біз жастардың дінге әлемсіз кіруінен қорқамыз. Сондықтан ақпараттық профилактикалық жұмыс белсенді жүргізілуде. Дін мәселелерін зерттеу орталығының мамандары ұдайы түрде мектептер мен оқу орындарында жасөспірімдер және жастармен кездесулер өткізуде. Мұндай кездесулер әңгімелесудің еркін форматында өтеді. Онда әркім өзін қызықтырған сұрақтарын қоя алады. Қазіргі кезде жастардың діни сауаттылықтары төмендеуге болады. Сондықтан ең бірінші қателік жастар діни ақпаратты мына интернет бағытында іздейді, интернетте іздейді да, интернетте ақпарат өте көп, қайсы дұрыс, қайсы бұрыс екенін жастар біле бермейді. Сондықтан сол да бір екінші үлкен мәселе болып тұр. Сондықтан мен айтарым, егер де діни бір сұрақтар, діни бір сауалдар болса, оны мамандардан білу керек. Бізде қазіргі кезде енді мешіттер ашық, имамдармен сөйлесуге болады деген сияқты. Тіпті біздің орталыққа келіп, біздің теолог мамандармен сөйлесіп, кез келген сұрақтарға олар жауап береді. Сондай-ақ дін мәселелерін зерттеу орталығының Инстаграм парақшасы бар. Сұрақ қоюға немесе кеңес сұрауға болады. Мамандар әрбір өтініштің жасырын болуына кепілдік берілетінін атап өтті. Айнұр Қасым, Бақыткүл Қазес, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.